пайғамбарымыздан жеткен мынандай бір хикмет бар. Ғалымдар, ғұламалардан да айтылады. Дүние төрт түрлі бір тұғырлы секілді нәрседен тұрады. Ғалымдардың іліміменен, басшы патшалардың әділдігіменен, байлардың, дәулетті адамдардың қолашық жомарттығыменен, кедей, кепшік, қарапайым бұқараның дұғасы мен тілегімен тұрады дейді. Ғалымнан білім кетсе, ізденетін, ғылым болмаса, басшыдан әділдік кететін болса, ал бай дәулет Алла санап берген несібесін өзгемен бөлісе алмайтын, сараңдық басып, одан сахауат пен жомарттық кетсе, қарағалық жалпы кедейден сол алдындағы берген, сынап берген нығметке шүкірсіздік жасап, қанағатсыздықпен дұға жасамайтын болса, міне ол қоғамның тұғырының біреуінің селкеу түседі. Сондықтан да осының баршасы біздің дініміздегі хикметтер.